Денис Киннің қазақ елінің тарихы, географиясы, сәулет өнері, мәдениеті мен тұрмысы жайлы авторлық көзқарасы. Кездесу орны Қазақстан бағдарламасында. Бүгінгі бағдарламада Алматының орталық көшелеріне саяхат, қазақ әліпбиіндегі Қ әрпінің болашағы, опера және балет театрындағы премьера. Сәлем, менің есімім Денис Кин, және бүгін Discovering Қазақстан бағдарламасында біз Алматы қаласының тарихи көркем ғимараттары бой түзеген орталық көшелеріне саяхат жасаймыз. Бұл мекен сонау кеңес дәуірінде де, яғни Алматы Қазақ Кеңес Социалистік Республикасының астанасы болып тұрған шақта да қаланың ең тартымды орталығы болған. Қайта жөндеу жұмыстарынан кейін Панфилов көшесінде жаяу жүргіншілерге арналған жол пайда болды. Менімен бірге болыңыздар. Мен сіздерге қаланың бұл бөлігіндегі ең қызықты деген орындарды көрсетемін. Меніңше орталықтағы әйгілі ғимарат ол Абай атындағы опера және балет театры. Мұндай театрларды ағартушылық мақсатта кеңес үкіметінің тұсында әрі қалаларға салған. Бірақ бұл театрдың басты ерекшелігі мұнда қазақтың опера мен балет өнері қалыптасып қанат жайды. Алғаш қазақтың операсы осы театр сахнасында ұлттық аспаптардың сөмілдеуімен қазақша шырқалды. Әдетте театрда күн сайын кешкі уақытта қойылымдар болады. Біздің жолымыз болған сияқты. Себебі Бақшасарай су бұрқақ атты тамаша балеттің бүгін премьерасы екен. Спектакль көрсетілімі кешкі уақытта болғандықтан қаланы аралап жүре тұрсақ болады. Опера және балет театрының құрылысы 1941 жылы аяқталған еді. Оның бірегей архитектурасынан сталиндік ампир стилінің көрінісін байқауға болады. Сыртқы көрінісі еуропалық үлгіге жақын болғанымен, мұнда біз ғимарат қасбетінің қазақы нақышта безендірілгенін көріп отырмыз. Сондай-ақ бұл жерден жаңа классикалық сарын байқалады. Оған мысал ретінде адамдардың мүсіні бейнеленген жоғарыдағы бедерлі суретті алуға болады. Екі жақтан да біз әскерлердің мүсінін көріп тұрмыз. Сондай-ақ мұнда әйгілі Алматы портын жинап жүрген шаруалар да бар. Ал дәл ортасында домбырамен ән салып тұрған өнерпаздың бейнесін көреміз. Маған Алматының орталық аудандарының ерекше ұнайтыны, мұнда аз ғана жер бөлігінің өзінен кеңес дәуірінің архитектурасына тән көптеген ғимараттарды кездестіруге болады. Сталиндік кезеңде негізі қаланған театрға қарама-қарсы Алматы қонақ үйі орналасқан. Модернистік ғимарат үлгілерінің қарапайымдылығы соншалық, тіпті кейде суретшілерді шақырып, сыртын боятып немесе қабырғаны мозаикамен көркемдеген. Мен сіздерге қаладағы мозаикамен безендірілген ең көркем суреттің бірі Еңілік-Кебек операсының бейнеленген тұсын көрсетейін. Кеттік көрейік. Мына мозаиканың құрылымы өте ерекше. Суреттен Еңілік-Кебек операсының бірнеше кезеңі көрініс тапқан. Мұндағы алғашқы сахналық қойылымда жігіт пен қыздың кездесуі бейнеленген. Жігіт пен қыз атпен шауып келеді. Екінші сахнадан көгілдір түсті киім киген жігіттің қарсыласын көреміз. Негізгі кейіпкер қызыл түсте. Осыған мән беріңізді. Кульминация ретінде ортада қолында қылышы бар көгілдір киімдегі жігіт тұр. және ол қатыгез адам ретінде бейнеленген. Сол жақ тұста айқас аяқталғаннан кейін ол жеңіліп, кішкентай ғана даққа айналып кетеді. Ал біздің қызыл түсті киімдегі батырымыз жеңіске жетеді. Ол жеңімпаз ретінде қыз жүрегін жаулап алады. Бүкіл осы әңгімені ортада отырған ақсақал баяндауда. Қазақтың ұлттық аспабы домбыраны қолына алған қария ескі тарихты қайта жаңғыртып отыр. Панфилов атындағы жаяу жүргіншілерге арналған көше Абай атындағы опера және балет театрынан басталып, төмен қарай бірнеше көшелерді кесіп өтеді. Бірнеше ай бұрын дәл осы жерден әрі-бері зулап көліктер жүріп жататын. Бүгінде бұл көше көпшілік серуендеп жүретін желек жолға айналды. Енді Панфилов көшесінде су бұрқақтар, балаларға арналған ойын алаңдары, тіпті тағам сататын дүңгіршектер де бар. Абай атындағы театр сталиндік ампер үлгісінде, ал Алматы қонақ үйі модернистік сарында салынған ғимараттар болса, Панфилов көшесімен төмен қарай жүрген тұста біз өткен ғасырдағы сәулет өнерінің формалистік бағытын көреміз. Бұл 20-шы ғасырға тән өн бойында Баухаус пен арт-деко стилін біріктірген модернистік архитектураның бір саласы. Ғимарат қабырғасы 1929 жылы Алматы Астана болып жарияланған тұста қаланған. Үкімет үйі деп аталды. Бүгінде бұл қарапайым ескі ғимарат болып көрінгенмен, өз заманында жергілікті тұрғындар үшін құрылысы ерекше нысан болды. Ойлап қарасаңыз, асфальт төселмеген қара жолда есек арбаны көлік етіп жүрген сол кезеңде адамдар үшін бұл үй алыс болашақтан келген нысан сияқты көрінген болар. Жылдар өте келе Қазақстан гүлденді, ал онымен бірге Алматы қаласының да көркейе түскені анық. Сондықтан да жаңа үкімет үйін тұрғызу қажеттілігі туындады. Осы орайда 1956 жылы осы көшеден сәл төмен орналасқан мына әсем ғимарат бой көтерді. Заманауи классикалық үлгіде салынған бұл ғимаратта бүгінде Қазақ-Британ техникалық университеті орналасқан. Университет алдында Астана деп аталатын кішігірім алаң бар. Алайда алматылықтар оны ескі алаң деп атап кеткен. Бұрынғы үкімет үйі мен ескі алаңды басып өтіп, тура бағытта жүре берсең, алдыңнан кішігірім саябақ шығады. Бұл бақта бір кездері Лениннің ескерткіші тұрған. 1990 жылы ол ескерткішті алып тастап, орнына Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен қазақтың қос батыр қызы Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметоваға арнап ескерткіш орнатылған. Соғыста Әлия снайпер, ал Мәншүк пулеметші болған. Майданда ерлікпен қаза тапқан аруларға батыр атағы берілді. Сіздер бейбітшілікті сақтау мақсатында кеуделерін оққа төсеп тұрған батыл қыздарды көріп тұрсыздар. Қаланың орталық аудандарының нақты шекарасы жоқ. Дегенмен бұл бөлік үлкен аумақты алып жатыр. Сондықтан да бір жерден екінші жерге жету үшін дәл осы Панфилов көшесінің астымен жүретін метроға отырғанымыз жөн. Біз дәл қазір Алмалы бекетінің кіреберісінде тұрмыз. Мұндағы М әрпі бекетті іздеп табуда таптырмас белгі екен. Хотя? Да. Пожалуйста. Спасибо. Бұрынғы кеңес одағының құрамында болған Ташкент, Тбилиси сияқты бірнеше қалалардың метросына отырып көрген едім. Сондағы бір байқағаным, барлық жерде мына кішкентай жетон билет қызметін атқарады екен. Мына жаңа метроның бір бағытта болғанына қарамастан қала тұрғындарының жүріп тұруына үлкен септігін тигізеді. Америкада метроға санаулы ғана баспалдақпен тез арада түсуге болады. Ал Алматыда платформаға жетудің өзі үлкен бір саяхат. Қаланың географиялық орналасуына байланысты кей бекеттер біршама тереңдікте салынған. Алматы тау бөктеріндегі қала болғандықтан кейбір бекеттер жер бетіне жақын, ал кейбірі тым тереңде орналасқан. Бүкіл жолды бірдей биіктікте салу үшін осылайша кей бекеттерді тереңде орналастыру қажеттілігі туындады. Ал дәл қазір біз Алматыдағы ең ұзын экскалаторға отырып саяхат жасаймыз. Алматы метросындағы бекеттер орташа есеппен жерден 30 метр тереңдікте орналасқан. Алайда біз бара жатқан Абай бекеті жерден 78 метр тереңдікте салынған. Төмен қарай ұзақ түссекте, жердің астындағы ғажап сұлулықтың көрінісі кеткен уақытымызды ақтап алары сөзсіз. Алматы метросы Мәскеудегі метроға қатты ұқсайды, себебі бұл метролар тек тасымал жүйесі ғана емес, сондай-ақ ерекше өнер туындыларының да ортасы. Мысалы, мұндағы витражды әйнекке Алматы қаласын әлемге танытқан алмалар бейнеленген. Витраждың дәл орта тұсында біз үлкен алма ағашын көріп тұрмыз. Бұл Алматы тауларында өскен әйгілі алма ағаштары. Алайда мән беріп қарайтын болсақ, мұның сыры тым тереңде жатқан сияқты. Діңгек тамырын тереңге жайған өмір ағашы, ал төменгі тұсында осы өлкенің тағы да бір мақтанышы қызғалдақтар салынған. Ал ағаштың екі жағында қаланың ажырамас бөлігіне айналған Көктөбе мен Қазақстан қонақ үйінің суреті бейнеленіпті. Бекеттің ең төменгі бөлігіне түскен сәтте біз әдемі безендірілген платформаны көреміз. Төбемізде бүкіл кеңістікке жарық беріп тұрған таңғажайып шырақтар ілініп тұр. Аяғымыздың астында мәрмәр тастан жасалған еден, ал қабырғалар болса, әсем мозаикамен әрленген. Дәл осы қабырға мен жердегі өрнектерден дәстүрдің ерекше бір сарынын байқауға болады. Бұл қазақтың ежелгі Қошқар мүйіз өрнегі. Қошқардың мұндай өрнектелген мүйізін Қазақстанның көптеген жерінен кездестіруге болады. Ол дизайнда, сән мен сәулет өнерінің барлық салаларында қолданылады. Қазақ мәдениетінде тау ешкісі еркіндік пен ерліктің символы іспеттес. Таудың тағысына айналған ортеке тек биіктерде ғана өмір сүреді. Нью-Йорк метросында жүргенде, өзіңді бір мерекелік кеште жүргенде сезінесің. Метроның қай тұсына барсаң да ән салып би билеген, өнерін көрсетіп, ақша жинаған адамдарды көресің. Ал Алматы метросы тыныштықты сүйеді. Мұнда адамдар жердің астына түсіп, вагонға отырғанда кітап оқиды, тіпті жұмыстан шаршаған кей жандар ұйықтап алуға да қарсы емес. Жүйткіген пойызбен біз тез арада орталықтың оңтүстігінде орналасқан бекетке жеттік. Оған қазақтың бас ақыны, данышпаны Абайдың есімі берілген. Опера және балет театрының да атауын еншілеген Абай, қазақ поэзиясы мен философиясының бастауында тұрған адам. Мұндағы ақын суретінің қасында Абайды бүкіл әлемге әйгілі еткен қара сөздерінен үзінді жазылған. Метроға отырып, біз Абай көшесіне келдік. Бұл ескі қала орталығының оңтүстік шекарасы болып саналады. Көше бойымен серуендеп, сәл төменірек түссеңіз, Алматының жауһары іспеттес бірегей ғимарат ғылым академиясына тап боласыз. Ғылым академиясы опера және балет театры сияқты сталиндік ампир үлгісінде салынған алып ғимараттың көз жеткізсіз аумағы мен әсем безендірілуіне қарап айтуға болады. Ғимараттың ең биік тұсына мән беріп қарайтын болсаңыз, кеңес дәуірінен қалған көне жазуға көзіңіз түседі. Сол жазуларды орақ пен балғаны және жұлдызшаларды арнайы қалдырғанға ұқсайды. Оң және сол жағына қарасаңыз, 8 құйрықты жұлдызды көресіз. Оның әрбірінің ішінде құрылыс аяқталған мерзім жазылған. Бұл аралыққа ел тәуелсіздігінің 26 жылында енгізілген бір өзгеріс дәл ортасына Қазақстанның ел таңбасын орнатқан. Мұнда қанатты тұлпар және орта тұсында отбасы, ұлт деген ұғымдардың мағынасын аша түсетін киіз үйдің бір бөлігі шаңырақ бейнеленген. Ғылым академиясының кіреберісі де дөңгелек киіз үйге ұқсас. Заманауи классикалық үлгіде жасалған, үлкен жер көлемін алып жатқан кеңістік. Жоғары қарасаңыз, тек ағаштан жасалған киіз үй шаңырағын ғана емес, жарқыраған алып шырақтарды да көресіз. Алматылықтар үшін бұл ғимаратты аңызға айналдыратын тағы бір жайт бар. Бұл акустика. Мына жаңғырықты тыңдап көріңізші. Менің есептеуім бойынша, ауадағы вибрация бүкіл бөлмелерге таралып болғанша 20 секунд өтеді екен. Мұндай жаңғырықты мен бұрын соңды естіп көрмеген едім. Академияның кең дәліздеріне қарап өзіңді бейне зәулім сарайда жүргендей сезінесің. Меніңше бұдан идеологиялық сарынды да байқауға болады. Ғылым академиясы кеңес одағының гүлденіп тұрған шағында салынған ғимарат. Ал ол кездегі идеология бойынша салтанатты сарайлар, байлар мен ақсүйектер үшін емес, қарапайым адамдардың игілігіне салыну керек еді. Ғимараттың өн бойынан заманауи классикаға тән алып бағаналар сияқты Еуропа сәулет өнерінетен нышандарды байқауға болады. Дегенмен бағаналардың жоғары тұсына қарасаңыз, қазақы нақыштағы Қошқар мүйіз ою өрнегін байқайсыз. Бұл қазақтың салт дәстүрінен бастау алатын ел мәдениетіндегі орны ерекше нышандардың бірі. Баспалдақтың ең биік тұсында негізін өзі қалаған киелі ғылым ордасының әр бұрышын алыстан бақылап тұрған Қаныш Сәтпаевтың мүсіні тұр. Сәтпаев атақты геолог болған. Геологтар бұл экспедиция жүргізетін ғалымдар. Олар көмір, уран және өзге де минералды заттардың кен орындарын ашып, Қазақ Кеңес Социалистік Республикасын кенге бай елдердің қатарына қосқан. Ғылым академиясында күні бүгінгі дейін зерттеулер жүргізіледі. Білікті ғалымдар жұмыс істейді және мұндағы қызметкерлер әлі күнге дейін бұл ғимараттың ғажап құрылысына тамсанатынын жасырмады. Елестетіп көріңізші, өз кабинетіңізге мынадай салтанатты дәліз арқылы өтіп, тарих тұнған ордада күнделікті жұмыс істеу ғажап емес пе? Туристерге арналған бірнеше құпия орындар бар. Олар осы ғимараттың ішіндегі керемет мұражайлар. Бұл жерде төрт түрлі мұражай жұмыс дейді. Бірақ бүгін мен сирек кездесетін кітаптар мұражайына баруды жөн көрдім. Мұражай төрт бөлмеден тұрады. Олардың әр қайсысы Қазақстанда пайдаланылған түрлі жазу нұсқаларына арналған. Мына бөлме күні бүгінгі дейін пайдаланылып жүрген кириллица әліпбиіне арналған. Көне түрік руна жазуына, сонымен қатар латын әліпбиіне арналған бөлмені де көре аламыз. Егер сіз Қазақстанмен танысу мақсатында саяхаттап келіп, кирилл жазуын түсінудің амалын іздеп жүрген шетел туристі болсаңыз, мына латын әріптері бар бөлме сіз үшін таңсық болмас еді. Біреулер үшін бұл жаңалық болуы мүмкін, бірақ 1929-1940 жылдар аралығында қазақ тілінде латын әліпбиі пайдаланылған. Ал соңғы жаңалықтардың бірі. 2025 жылдан бастап Қазақстан қайтадан латын жазуына көшпек ниетте. Ол дегеніміз мемлекеттің атауы қайтадан Q арқылы жазылатын болады. Көз келіп, күн суытып, ішкі аулада орналасқан, орындықтарда отыру мүмкін болмаған кезде, ғалымдар академияның шатыр астында орналасқан қысқы бағында серуендейді. Далада мұз қатып, қар жауып тұрған қыс мезгілінде, мына жерде шымшықтар әндетіп, тропикалық ағаштар бүршік жарып жатады. Ал ауа температурасы 18-20 градус Цельсия деңгейінде сақтала береді. Академия ғимаратын ішінен ғана емес, сонымен қатар сыртынан да зерттеген қызық. Себебі сырт жағы керемет саябақтармен қоршалған. Ғылым ордасының шығыс жағында саябақ ішінде Алматыдағы әйгілі су бұрқақтардың бірі шығыс күнтізбесі орналасқан. Ол жыл санау бойынша дөңгелене орналасқан аңдардың 12 мүсініне байланысты осылай аталған. Сіз Қытай күнтізбесімен таныс шығарсыз, бірақ бұл күнтізбе Қытайдікінен ерекше. Бұл қазақ күнтізбесі десек болады. Мысалы, Қытай күнтізбесі бойынша менің белгім айдақар, ал жергілікті күнтізбе бойынша бұл ұлу. Дала суытып күз келген кезде Алматы қаласының біраз су бұрқақтары өшіріледі, бірақ бұл біз үшін тіпті жақсы. Себебі қазір су жоқ кезде біз бұрқақ түбіндегі нақыштарды көре аламыз. Бұл нақыш шебері Владимир Твердохлебовтың жұмысы. Смальта деп аталатын осы кішкентай тақталар бетінен сіздер жұлдыз белгілерінің күнтізбесін көре аласыз. Мынау мысалы Шаянның, Мерген және Тау ешкінің суреті. Мәрмәр ескерткіш үстіндегі су бұрқақ ортасында төрткүл дүние және жұлдыз белгілері бар. Психоделикалық күннен өтіп тұрған металл баулар орналасқан. Дәл біздің күн жүйеміз сияқты барлығы күнді айналуда. Қазақтардың уақыт түсінігінде осы идеямен кезең маңызды орналған. Дәстүрлі түрде қазақтар адам өмірін тік сызықты емес кезеңдерге бөлген. Және әрбір 12 жыл сайын адам өмірінің жаңа сатысы басталады деп есептелген. Мысалы, сіз 12 жасқа келсеңіз, қазақтар мүшел жас деп атайтын жасқа толасыз. Бұл сіздің өміріңізде орын алатын үлкен өзгерістердің монументалды сатысы. Күні бойы алтын шаршы деп аталатын тарихи орталықтың көшелерін аралаумен болдым. Ал кешке балеттің жаңа қойылымына кіру үшін Абай атындағы театрға қайта келдім. Опералық театрдың 1941 жылы ашылған кезеңінен бастап, үздіксіз жарыққа шығып тұру алматылықтар үшін дәстүрге айналды. Әйел адамдар өздерінің бағалы тастары бар әшекейлерін тақса, ер адамдар әдемі костюмдерін киген. Адамдар фойеде жиналып куә болатын қойылым жайлы сұхбат құрған. Абай атындағы опера және балет театрындағы ең керемет орынның бірі – екінші қабаттағы қол. Екі тұстан да бедерлі қазақы нақышта жасалған, әсем әйнектермен көмкерілген мына үлкен зал. Қабырғалары сақ заманының әшекейлермен безендірілсе, жоғарыда жарқыраған шамдар көк аспан сияқты әсер қалдырады. Бұл өнер ордасына жиі келетін алматылықтардың өзі де үшінші қабатта театрдың тарихынан сыр шертетін мұражай барын біле бермейді. Мұнда сіздер жақсы сақталған тарихи киім үлгілері мен ноталық партияларды театр биноклі мен қазақ театрының көне афишаларын кездестіре аласыз. Алматының қақ ортасында орналасқан тарихи ғимараттармен жақын танысып, қала көшелерімен еркін серуенде еле, бүгінгі күннің әдемі нүктесін нағыз жұлдыздар өнер көрсететін, балет қойылымын тамашалау арқылы қоюға болатын сияқты. Бұл менің өмірімдегі ең алғашқы балет болмақ. Сондықтан да қойылымды асыға күтудемін. Discovering Қазақстан бағдарламасымен бірге болғандарыңызға алғыс білдіремін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.